Қазақстан Израильге қару эмбаргосын енгізуді қолдайды. Еліміз Түркияның Біріккен Ұлттар ұйымына жазған үндеуі бар. Хатын құп көрген қос халықаралық ұйыммен 52 елдің қатарында. Израильге қару-жарақ пен оқ-дәрі сатуды тоқтату бастамасына қатысты басқалардың пікірі қандай? Ұйымның қауіпсіздік кеңесіндегі тұрақты 5 елдің байламы мен көзқарасы қабыса қоя ма? Әріптесім Әділжан Бердібеков сарапшыларды тыңдап көрді. Хат 1-ші қарашада Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы Антони Гутерришке, кейін қауіпсіздік кеңесіне төрағалық ететін Ұлыбританияға және бас ассамблеяның төрағасы Филимон Янққа жіберілді. Израильге оқ-дәрілер жеткізуді тоқтату халықаралық қауымдастықтың заңды міндеті және моральдық борышы. Хат жолдаған Түркияның сыртқы істер министрі Хахан Фиданның пікірі осындай. Саяси қадамды құптап хатқа қол қойғандар аз емес. Қатарда Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі Ресей мен Қытай бар. Басқалары әзірге үнсіз. Франция немесе Ұлыбритания бастаманы қолдағанда Біріккен Ұлттар ұйымының дағдарыстық кезеңде беделін ықтап, шешім қабылдау ықпалын арттырар ретті саясаттанушылар. Бірақ батыстың пікірі басқа. Англияның және Францияның, ақштың қандай да бір үшеуінің біреуінің жағымды пікір күту негізсіз. Олар көп жағдайда олар ортақ шешімге келеді, қалған екеуінен бір бөлінгісі де келмейді. Бірақ бір мәселе айқын, ол айқын мәселе: қазірдің өзінде әлем елдерінде ортақ түсінік, ортақ таным жүйесі жоқ. Әлем елдері қандай да бір екі блокқа бөлінгенде әсер қалдырады. Ал ертең Израильдің негізгі қолдаушысы әрі кеңестегі үлкен ықпалға ие ақшта 60-шы рет президент сайлауы өтеді. Билікке кім келсе де ақштың одақтасын орға жуы екіталай, дейді сарапшылар. Сондықтан қарар қабылданбайды деп сеніммен айтып отыр. Тіпті Түркияның бастамасына ақш пен Ұлыбритания вето қоюы да мүмкін. Егер де олар ветоны салса, бұл құжат қалады. Бірақ та бұл құжат басқа елдерді равнодушный болып қалмайды. Бұның несі қайта-қайта әрбір отырыста да көтерілу беретін шығар деп ойлаймын. Дегенмен олар бір не болып отыр, бір жақ болып отыр, баррикаданың бір жағында болып отыр. Біріккен ұлттың ұйымының беделін қазір айтып отыратын беделде қалған жоқ. Қазір бір жақ болып қалды ғой. Бастама Израильге қару-жарақ пен оқ-дәрі сатуды тоқтатып, Палестина аумағында, әсіресе Газа секторында, Ливанда және таяу шығыстың басқа аймақтарында зорлық-зомбылық пен халықаралық құқықтың бұзылуын тоқтатуды көздейді. Бірақ әлемдік қауымдастық алдында бедел қалмаған Біріккен Ұлттар ұйымының шешімі қандай болары әзірге белгісіз. Саясаттанушылар сөзіне сенсек, бұл жолда батыс билігінің байламымен ұйымның үні үндес болуы әбден мүмкін. Сарапшылар болжамы дәл келсе, Израильге қару эмбаргосы енгізілмейді. Әділжан Бердібеков, Атамекен Бизнес.